армысыздар құрметті көрермендер эфирде тәуліктіңысы бағдарламасы жүргізушісі мен бағжан нұғманова олай болса студиямызға келіп жайғасқа мейманымызбен таныс болыңыздар студиямызда қонақта семей қаласының құрметті азаматы хирургиялық пантер кафедрасының профессоры медицина ғылымдарының докторы серікжан ботабаев қош келдіңіз рахмет бағдарламамызды бастасақ алғашқы сауалым қай жердің тумасысыз мен мың тоғыз жүз елу үшінші жылы алтыншы сәуірде талдықорған облысы ақсу ауданы Қызылтан совхозында дүниеге келгенмін содан сол мектепті төрт классты да, сол жақта оқыдым да бесінші класстан мотай станциясында оқыдым оныншы классты соның мың тоғыз жүз алпыс тоғызыншы жылы сол мотайстанясын бітірдім де алпыс тоғызыншы жылы осы семей мемлекеттік медицина институтына түсіп оны мың тоғыз жүз жетпіс бесінші жылы бітірдім врач лечевник сол специалист бойынша одан кейінгі жұмыс бәрі мен осы тіл темір жол больницасымен байланысты содан жетпіс жылдан бастап 95 бесінші жылға шейін мен сонда еңбек еттім сонда еңбек еткенде кандидатский жұмысымды докторлық жұмысымды сол ә, теміржол больницасында қорғадым общий хирургия кафедрасы менің ұстазым ғылымда өмірдегі ұстазым қазақстаның еңбек сіңірген ғылым қайраткері владимир иванович нагибин одан кейінгі практикалық жұмыстан бізге менің өсуіме өнуміме көп еңбек еткен доцент сағыншар әшарипов сол жетекшілігімен мен жұмысымды бітіріп 94 төртінші жылы докторскийды қорғадым томскіде оның алдында кандидатский 88 сегізінші жылы барнауылда содан кейін тоқсан бесінші жылы осы жалпы хирургия кафедрасы меңгерушісі болдым одан кейін алты жыл алты уақытта проректор болып медакадемияның мединституттың клиникалық жұмыстар жылы проректоры болдым ол кездегі ректорымыз төлегенга раисов болды түсінікті не себепті денсаулық саласын таңдадыңыз және қай жерде білім алдыңыз денсаулық сақтау несіне келгеніміз енді біз сол кезде матайстан интернатта оқимыз сол кезде тұрғыов қалқатай төлебаевич деген хирург болды мықты хирург жақсы сол туралы көп елдер әңгіме айтады осындай газеттерге жазады содан сол кісілерді он кейін біз енді интернатта тұрғаннан кейін әлгі интернатқа келгенде профосмотр дейді ғой соны өтеміз сол кезде сол кісі как хирург бізді принимать етеді көрет бізді сода енді сол несі маған өзі асер көп болды сондай хирург болсам өйткені қалқатай төлі деп бәр жерде айтып жүрет сол ақсу ауданы бәрі білдіенді ол хирургтар аз сол ең хирургені. сонау алпыс 69 жылы жұмыс істеп мототан сол кісінің бізге көп болды маған хирург болуыма өте жақсы қазақстанда тұңғыш рет ел тәуелсіздігі жарияланғаннан кейін практикалық хирург ретінде докторлық диссертация қорғаған екенсіз осы жөнінде ақпарат беріп өтсеңіз иә енді 1994 жыл мен томскіда мына соқыр туралы соның диагностикасы емдеу туралы содан диссертация қорғадым онда Академ гальперович борис ильвичде соғысының председатель советі сол болды ғылыми кеңестің председателі оған енді 94 жылы, біз 92 жылы тәуелістігі алғанын бей, кейін мұна институт сізгануада бізде көбінесе сонда нет, бәр қор еңбекті сонда қорғады. Содан сон кезде Мұқтар Алиш Академия осы 96 жылы осы 4 январда мұтпасам осы семейге келіп, ә, Апшесін Академия науқашты, сонда сол кісіні біз мен енді да, проректор болғанмено сол кісімен екі үш күн бірге болдым сонда сол кісінің айтқан сөзі серік сен мына ә, неткеннен кейін практикада практиk, жүрген хирургтардың алдында бірінші рет осы докторс қазақстанда сен қорғадың деп соны мен есімде қалды сол кісінің айтқаны сол оған енді бірақ ұстаздардың көп еңбегі бар сол кісілердің арқасында сол кісілердің жетекшілігімен біз осындай еңбек қорғадық одан кейін де мен өзім жұмыстарымда да осы қазір көбінесе сол практикалы жұмыстар жүрген хирургтарға жетекші болдым жеті хирург сол кандидатский жұмыстарым болғады одан кейін қазір мынау магистрант пжи дейді солар бар одан екі магистрантым қорғады олардың бәрі қазір еңбек істеп жатыр ауруханаларда жұмыс істейді бәрі менің орнымда қазір өзімнің осы кафедра қазір хирургических болезней дейді хирургический дисциплин оны өзім оқушым сол Күдірбай бұратхан теалич сол басқарып отыр мен кафедрада профессормын өте жақсы қазақстанда алғашқылардың бірі болып өт қабы мен бауырдан тыс өт жолдары хирургиясында лига жеті құралдар жиынтығын пайдалана отырып қол жетімді операциялар әдісін еңгізіпсіз осы тұрасында не айтасыз? мен оны айтайын дегенім біз семей қаласы соны бірінші қабылдадық ол екатеринбургта прутковтың аппараты лигасем деген но мен айтайын дегенім сіздерге бірінші 2002 мың екінші жылы осы областной ауруханада хирургия бөлімінің меңгерушісі болып жүрді көп жылдар бойы ә, шыныбаев әблегек есімұлы сол кісі бірінші бастады біз одан кейін бір жылдан кейін сол аппаратты біз алдық содан кейін енді біз осында айтып отырмыз ғой көп операция жасадық екі мыңнан артық операция жасаған шығармыз сол аппаратпен ол аппараттың мынау әлгі малоинвазивный дейді әлгі нееткенде жара кішкентай ғана болады операционный жара әлгі лапароскопиялық дейді ғой сол сияқты соған келеді өзі бірақ мынасының мынаның бі, манипуляционный возможности дейді Ә, сонысы көбірек өте сол аппаратты біз әлі де қорға нетіп жүрміз енді қазақстанда көп жерде деп айта алмаймын мұны осы біздің семейде семейге осы ол біз көп операция ә, ә, жасады мысалы біздің облыстық ауруханада қазір мысалы біздің клиника ол мединститут қазір солай деп айтады ғой сонда да мын екі жерде өскеменде де бар павлодарда да бар енді оларда осындай біз сияқлты қолданып жүр бірақ ең бірінші болып осы біздің Ө, семейдің облыстық ауруханасы сол бастады содан кейін екінші одан кейін біз бастадық әлі жұмыс істеп жұмыс сол аппараттармен жақсы қазіргі таңда денсаулық саласы қарқынды дамып келе ме қарқынды дамып келеді деп айтуға болады біздің енді хирургия өткен ғасырдағы хирургиямен енді ол кезде біз жұмыс істедік қой қазіргі хирургидың арасы бірталай өзгерді қазір мында малоинвазивный дейді миниинвазивный дейді мына лапароскопиялық операциялар көп мысалы қазір бәр жерде ол неетеді бізде мысалы өт жолдарына ө то есть өтке одан кейін мына соқыр ішекке бәрі осы лапароскопиялық әдіспен операция жасап жатырмыз ал енді мен басқа өзіміздің мына аурухана туралы айтып кетсек бізді, біздің аурқа, көп аурухана үш жүз жетпіс бес койка бар соның ішінде функциональный подразделение дейді ғой өте көп оның ішінде хирургия бар хирургияның өзі екеу чистые хирургия дейді одан кейін гнойно септический дейді іріңді септикалық хирургия бар одан кейін травматология бар одан кейін хирургия дейді бұрын ортопедический травматология дейтінбіз қазір орта хирургия дейді нейрохирургия бар бізде немізде гинекология бар урология бар міне осы бәрі бізде одан кейін енді терапевтический профиль еді одан кардиология бар екі кардиология бір екі одан кейін бізде эндокринология бар гематология бар солардың неврология бар осы многопрофильный больницада үш жүз жетпіс бес койка травматология айына отыз дежурства кезекті бәрі осы бәр травматология осы біздің больницада хирургияның біздің жиырма үш дежурства кезекшілікті біздің больница алады жеті больница жеті кезекті оны областной ә, аурухана алады облыстық аурухана алады хирургический отделениесі енді қазір біздің өзіміз жетістіктеріміз жастар мына травматология саласында жақсы еңбек етіп жатыр оны айтауға айт болмайды өйткені мына иыққа жамбасқа мынау тізеге эндопротез дейді эндопротезді сол кісілер салып жүр мына мынау артроскопический дейді артроскопиялық дейді мына сол буындарды қарап соның емдеуін нетіп мысалы кейбір травмалар болса соларды анау повреждение мениске тол соның бәрін артроскопиеский жігіттер жасап жүр ол қазақстанда сондай көп емес мысалы мысалы, мысалы иыққа жасау деген ең әлгі қиын операция дейді сонда біздің жігіттер осы жақында нетіп осваивать етіп, етіп соны әдістерніп алды уже соны да жасап жүр біз бәрін соған көңіліміз толады одан кейін мында бізде қазір өзімізде әлгі эндоскопист дейді эндоскопический хирургия деген бар сонда мында сарап ханат құманғалиевич деген өзіміздің дәрігер бар жас жігіт ә, ауданда жұмыс істеп келген сол қазір мына эндоскопиялық операцияларды өте жақсы өт жолдарындағы тастарды мысалы аурулар сарғайып кетеді ғой сонда даже сондай ауруларды ол бәрі наркозбен соны мына не ұлтабар арқылы сол жақтан алып шығады үлкен кісілерге больницаға ба келгеннен кейін үлкен адамдар енді бір екі күнде одан кейін үйіне қайтып кетеді ешқандай әлгі кесіп операция жасамаймыз Ұ... солардың бәрі жетістіктейміз, содан одан кейін бізде гибридный операционный деген бар қазір интервенционный хирургия дейді мына тамыр арқылы бәр тамырды нетеді де де, стентирование дейді мысалы жүрек ауырып аурулар кейде инфарктке шалынады ғой ана атросклоротический бляшка дейді ана нелері бәрі жіңішке болып қалады қан өтпейді соларға стенд қояды осы өзімізде мысалы сол жағы бізде міне қазір көп қолға алынды көп ауруларға сондай көмектесіп жатыр ол өте жақсы ауруларда одан кейін әлгі инфаркт болмайды сондай одан кейін кейбір ауруларда мысалы қан тамырлар бекітіліп қалады оны тромботоми дейді соны да жасап жүр біздің жігіттер мысалы ұмыд. осы жақында бір үлкен мысалы әлгі өзіміздің брюшной полостьтағы үлкен қан тамырлары бекітіліп қалған ауруларға соны алып шығып сол кісіні аман есен үйіне қайтардық ол да хирургияның жетістігі гибридный операционный деген ол еш жер көп жерде жоқ көзі. осы осы регионда бізде ғана бар деп ойлаймын мен оны енді бізді ә, соған біздің мына ә, өзіміздің больницаның несі директоры одан кейін директордың орынбасарлары сол кісілер көп еңбек сіңіріп жатыр осы больницаның осындай аурухананың ә, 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 осындай жетістіктерге жетуіне көп еңбек сіңіп жатыр тамаша ендігі сауалым болашақ медицина мамандарынан не күтесіз болашақ медицина мамандарынан енді олар енді өседі өнеді олар біз істемеген операцияларды сол жастар істеу керек өзі мынандай сөз бар ғой әлгі өмір деген өкініш өтеді де кетеді жастар деген қуаныш өседі де жетеді дейді сол жастарға біз енді көп нетеміз үміт артамыз олар сол үмітімізді ақтап келеді жастардың бәрі қазір уақыт сондай интернеттің уақыты көздері ашық оны көреді оны оқиды олар одан кейін мынаны шет тілдерін жақсы білет біздің мысалы қазір өзіміздің қандас бауырларымыз да мысалы біздің жақында ғана осы бір ай өтті ме, өтті ме жылдық болып кетті біздің мына шетелдің студенттерін шет тілде оқытып жатыр біздің қазіргі студенттердің қазақша бітірген балалардың өзі сол анг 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 английский дейді ғой сол группаға жазылып англискше сөз сөйлейді англиске сабақ оқиды біздің мұғалімдердің бәрі бәрі аң, ағылшын тілін жақсы біледі қазір сабақ беріп жатыр ол да біздің жетістігіміз қазақстанда ең бірінші болып мен басқа институттарды енді білмеймін оларды туралы өтірік айта алмайын. мына медицина саласындағы медицин, медицинский институттардың ішінде ең бірінші біз осы шетдердің оқушылар ә, нелерін студенттерін қабылдап оқытып жатқан біз деп айтуымызға болады жақында соның 25 бес жылдығын атап өттік шетелдің сол адамдары да келді осында ә, не дәрігерлер бәрі осын осы мына оқу ағарту ісіне байланысты адамдар сол жақсы өтті біздің мед университетте медицина университетінде өте жақсы сұхбат сонда көрермендерімізге деген ізгі тілегіңіз болса мархабат көрермендерге мен бірінші осы мына құрметті азаматы бұлда енді біздің еңбегімізді елеп есіркеп деген сияқылды. соған мен қаланың әкімшілігіне қалалық мәслихатқа Ө, оның қатысына Ө, сондағы депутаттарға көп алғысым шексіз көп рахметімізді айтамыз одан кейін өзіміз енді өсіп өнген жеріміз мына семей медицина университетінде университеттің анау ә, райысов төлеген одан кейін мұрат қойшыбаевич телеуов деген азамат болды одан кейін рақыпбеков төлебай қойсабековиш ол кез кезінде бұрын министр болған адам соғысы он жыл институтты басқарды одан кейінгі Жұныс версті, тұрсын қаныш деген азамат болды өзіміздің оқушымыз травматолог ол 5 бес жыл болды қазір өзіміздің оқушымыз өзіміздің әкесі де бізде өзі медицина саласының докторы ахметқали жиентавч дүсіпов травматолог белгілі сол кісінің ұлы кенже ұлы алтай ахметқаливич қазір бізде жұмыс істеп жатыр сол кісі табысты еңбек жатыр бізде сол табысты еңбек етуіне тілек білдіреміз сол тілектеспіз сол өзім бірге жұмыс деген жаңа сіздерге айтып кеттім ғой өзімнің ұстаздарыма анау мен кандидатский докторский жасаған теміржол больницасыны коллективіне соларға алғысым шексіз сол кісілердің арқасында осылай өсіп өндік осындай дәрежеге жеттік деп ойлаймын бәріне рахметіміз алғысымыз шексіз еліміздің өркендеуінде өлшеусіз үлес қосып келе жатқаныңыз қалғысымыз шексіз еңбегіңіздің еленіп жатқанына бізде де қуаныштымыз осымен бізге берілген уақыт тәмам келесі кездескенше аман сау болыңыздар сіздерге көп рахмет